Right there on top of the moon. We could sit and do Наташа не звони өзі? Ма? Қалаулының студиясы ма? А, Қалаулының студиясы ма? Е? Е, таста сонда жарылай берсін. Замкнутыми стенами давила та печаль. Коли невидом, налегай, налетай. Сила забирала, забирала sunshine. Но мне тебя мало, моя бейба, давай достанем до звезд, так это потому. Сен үшін до конца тұратын досың. Вот осы арадан оңға бұрыламыз. Оңға поворот жоқ қой, брада. Бұрыла берсек, өтеміз оған. О, міне. Осы өзен ғой сендерге айтып жүргенім. Тағы қармақтарды шығарыңдар. Е, жолмен бармадық па? Е, не қыласың жолмен жүріп? Прямой түстік қой қайта. Осы жағаға тоқтап, капотқа су өтіп кетпесін абайла. Атақты футболшылар. Көбейхан де Брюйн, Манчестер Сити футбол клубының ойыншысы. Көбейханды Бельгия, Испания сынды командалар өз сапына шақырды. Алайда Көбейхан патриоттық танытып Қазақстанда қалды. Ерлан Қалан, Боруссия футбол клубының ойыншысы. Ерлан Қызылжар футбол клубының түлегі. Қазіргі таңда әлемнің ең үздік жас ойыншысы. Келдібай Мәмбетқали, ПСЖ футбол клубының ойыншысы. Тараздың түлегі. Келдібай Чемпиондар лигасының финалында өнер көрсеткен ең алғашқы қазақ атанды. Жарайсың, Келдібай. Қазақ болып тумағанда не терем. Біздің бірінші рет топ бір алғанымыз, әрбір килл жасағанымызға қуанғанымыз, кезінде қалай ойнағанымыз, біздің қалай рейтингті әрең көтеріп, бір мезетте сразу түсіретініміз. Брат, есіңде болсын, сен өте керемет тиммейтсің. От души. Isn't it lovely? Привет. Привет. Блин, мен сен үшін чат рулетка басып алғам. Прикинь. Что? Сен қазақсың ба не? Сенің кезінде шала туылып тұсауын кеспей сүндетке дұрыс отпаған, мектепті екімен оқып бірінші сабақтан қашып кетіп үйіне қонбаған, 3 класс қап қойып 9-дан кейін колледжге зорға түсіп 230 мыңға қарызға итеріп оталдыратын машина алып, столбыға соғып, ақшасын бермей зар қақсатып, уже үйіндегілердің өзі менің балам емес дейтін. Экстра балансты 4 рет алып, единицасы минус 5800 теңге болып кеткен оператор қызбен ерегісіп, сотқа шақырып, 7 жыл беріп түрмеде отқанда да қылмыс жасап ұсталып, қашып құтыла алмайтын айдаладағы Аралға апарса да, жатпай Аралды өртеп, пожарнийлар мен спецназдар келіп жерге сыймағасын Марсқа апарғанда инопланетяндармен атысып, ұшатын тарелкасын ұрлап ұшып, орнына тостақ тастап кетіп, жерге қайтадан оралған отморозок досың. Ет жейсіңдер ме? Беги, дорогая, беги. Беги ради папы и мамы. Если услышишь шаги. Gucci flip-flops, fuck it, hit your bitch in my sock.